Өзгіде ақпарат. Алматыда тағы бір инфекциялық госпитальдің құрылысы аяқталды. Мегаполис іргесінен бар жоғы 2 айдың ішінде бой көтерген балалар клиникалық жұқпалы аурулар ауруханасын қала әкімі Бақытжан Сағынтаев көріп қайтты. Жаңа ғимарат 300 орынға арналған және озық үлгідегі технологиямен жабдықталған. 5,5 гектарды алып жатқан аурухананың 8 бөлімшесі бар. Оның ішінде боксталған 2 және жартылай боксталған 6 блок қарастырылған. Барлық палата оттегі аппараттарымен, медициналық газбен жабдықталған. Мұнда науқастардың жағдайы автоматтандырылған жүйе арқылы тәулік бойы қадағаланады. Әр палата өзінің жаңағы аудиосвязь дейміз, медбикені шақыратын өзімен, және де оның қасына, науқастың қасына келіп, медсестралар мына планшетке өзінің показательдерінің бәрін, жаңағы артериальное давление, температура, сатурация бәрін соған енгізіп, дәрігерлер ординаторскіде отырып уже қарай береді. Аурухана қаладағы 4 ауданның тұрғындарын қабылдайды. 320-дан астам маман жұмыс істейді деп жоспарланған. Клиника заманауи рентген, УЗИ аппараттарымен жабдықталған. Жеке зертханасы да бар. Мұнда коронавирусты анықтайтын тестілеуден бастап, сараптаманың барлық түрі жасалар. Правила инфекционной безопасности. Аурухананың санитарлық әрі экологиялық қауіпсіздігі өте жоғары деңгейде. Блокты аймақтардың болуы, жедел жәрдем көліктерін дезинфекциялау, ағынды сулардың залалсыздандыру және медициналық қалдықтарды кәдеге жарату сынды технологиялық мүмкіндіктер қарастырылған. Айта кетейік, соңғы 4 айда заманауи құрылғылармен жабдықталған 3 аурухана салынды. Сонымен қатар жуырда 200 орынға арналған госпитальдер ашылады. Жалпы қалада коронавирус жұқтырғандарды емдеуге арналған 1000 жаңа төсек орын пайда болмақ. Бұдан өзге жыл соңына дейін 100 жедел жәрдем көлігі сатып алынады. Нұрхан Нұрланұлы, Ержан Жаңбырбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Алматыдан.